Ел экономикасын одан әрі дамыту, әлеуметтік жаңғырту жұмыстарында босаңсуға болмайды. Экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаевты қабылдаған мемлекет басшысы осылай деді. Нарық жағдайында шағын және орта бизнес экономиканың локомотивіне айналу керек. Ведомствоның 10 айдағы жұмыс қорытындысын баян еткен министр кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдау бойынша атқарылған жұмыстарға да тоқталды. Елімізде ішкі жалпы өнім көрсеткіші қазір 5,8%-ға жетіп отыр. Жыл соңына дейін 6%-дық көрсеткішті бағындыру көзделген. Президент Нұрсұлтан Назарбаев министрге экономикалық өсімнің тұрақтылығын сақтауға қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Осы жылдың соңына шейін әлеуметтік экономикалық даму жағынан, ендігі жылдың алдымызда келген сұрақтарымыз экономиканың даму жағынан, бизнестердің қолдау жағынан проблемалар, соны осы ендігі жылға 2014 жылдарға қойған мақсаттарымызға.